Құрметті ағайындар, көз байлау өнері бізде біршама кенже қалған жанр саналады. Бейтаныс сезілген бұл ойын түрі өзінің қызықты да жан түршіктірерлік бай мазмұндары мен адамдарды ерекше эстетикаға бөлейді. Менің мақсатым ұлтымызда кенже қалған осы өнер түрін күйім келгенше дамытып, ұлтымыз мәдениетіне аз да болса тыңнан үлес қосу еді. Ендеше сәл де болса қызмет, тұрмыс қарбаластығынан айығып, менімен бірлікте сиқыр әлеміне саяхаттауға дайын тұрыңыз. Ондай болса қымбатты халайық, сиқыр әлеміне саяхаттауға дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар, енді біз үшін тілсім әрі сырлы сезілетін сиқыр өнеріне бір сәт кезек берейік. Өнерлі ұлдарыңыз Әкбар Баянбайұлы арамызда мінекей. Ассаламу алейкум, қымбатты көрермендер, сәлеметсіздер ме? Менің атым Әкбар Баянбайұлы болады. Өздеріңіздің мерекелеріңізге арнап, бірнеше сиқыр өнерінен салиқалы сәлем әкеліп отырған жайым бар. Ендеше назарларыңыз менде болсын. Мен бірнеше тұрмыстық бұйымдарды істетемін де, таң ғажайып дүние жаратамын. Маған керегі екі тал жүзік және бір тал алқа. Алдыңғы көрермендерді іздеп көрейін. Сіз дайын тұр екенсіз ғой. Тоқтаңыз. Маған мындай, мына жүзіктің мықты бүтін болуы, ода кетік болмауы өте мойымда, сіз жоғары көрсетіп, былай қолыңызбен тартып көрсетіп беріңізші көрермендерге. Өте керемет, солай ма? Ал жарайды. Мына жақта сізде бар ма, қолыңыздан алып шығыңыз. Андағында сізде бір көрсетіп жіберіңіз. Мықты жоқ, былай экран қарап тұрып, мықты мындай кетік жоқ дегенді көрсетіп беріңіз. Қараңыз. Және алқасы бар кісілер бар ма екен? Сізде бар ма? Жарайды. Андағын орныңыздан тұрып мінжеге келіңізші. Орныңыздан тұрып, андағының ғана мұны маған алып тастасаңыз бола ма? Алып, қайтадан істеп, бір теңбірек қылып маған беріңіз. Қымбатты көрермендер, менің қолымда әзір екі тал сақина және бір тал теңбірек алқа, солай ма? Ал енді бұлар мен не істеймін дегенде, сіздерге мындай бір жағдайды айтпақшымын. Осында отырған барлық көрермендер және мен, және телевизор алдындағы қымбатты көрермендер, біз бір-бірімізді танымаймыз. Бір-бірімізбен ешқандай қатынасымыз жоқ болуы мүмкін. Бірақ бүгін біздің қымбатты мерекеміз болғаны үшін біздің жүрегіміз бірге тоғысқан. Дәл мына алқа және екі тал жүзік сияқты. Көрдіңіздер ме? Бір-біріне жалғанып кетті, иә? Апай, көріп тұрсыз ба, сіздің жүзігіңіз бүтін, иә? Аға, сіздің жүзігіңіз мынау, солай ма, бүтін бе екен? Бүтін деп бір айтып жіберіңізші. Аз жарайды, рахмет. Және мынау мына апайымыздың алқаңыз, солай ма? Енді бұны мен әзір кіргізу, бір-біріне өткізуді ғана үйрендім де, оларды алып шығуды әлі үйренгем жоқ. Енді бұны қалай алып шығамыз дегенде, мен қалтамнан қайша алып шығып кес, мыналарды сіздерге қайтарып беремін, бола ма? Ұнайсыз ба? Ұнамайтын шығар, сіз бірінші алқа шығып кетті. Ал жарайды, ала беріңіз. Енді мына жүзік пен екі жүзікті бір-бірінен шығару керек, солай ма? Бұларды шығару сәл қиындау. Деп бір деген соң апайымыздың жүзігі түсті. Тексеріп көріңіз, өзіңіздің жүзігіңіз бе екен, бүтін бе екен. Одан кейін үшіншісі мына жүзік. Қымбатты көрермендер, бұл да бүтін, ешқандай кетік жоқ. Аға, өзіңізге қайтарып берейін, рахмет сізге. Енді қымбатты көрермендер, назарларыңыз сахнада болсын. Кеттік. Қанекей жалғасты, көтеріңкі көңкімен сиқыр өнерін тамашалаңыздар. Алдарыңызда Әкбар Баянбайұлы. Сәлеметсіз бе, мерекең мерейлі болсын. Сәлеметсіз, мерекеңіз құтты болсын. Мерекеңізде өзіңізге арнап бір сауға алып келдім. Жарайды, қандай? Жарайды. Сауғамның аты болжау. Болжау. Нені болжаймыз? Болжау деген сауғаны болашақты болжаймыз. Бір адам беріп көрген бе еді? Бермеген шығар. Мына болжау деген қалай дегенде, мен кеше кеште бүгін болатын әрқандай жағдайды болжап біліп білгемін. Соның бірнеше маңызды бөліктерін бір қағазға жаздым дағы мына конверттің ішіне салып, аузын бекітіп, осында алып келдім сізге ұсынғалы. Енді сіз мына қолыңызды былай, бір қолыңызды биік көтеріңіз, сосын мынаны қысып ұстап тұрыңыз. Енді маған көрермендер, назарларыңызды мына әпекемнің қолындағы мына конверттен аудармаңыздар. Алмастырып жібермейсіз ғой, ұрда бе? Мүмкіншілік жоқ қой оған. Мүмкіншілік жоқ, ә? Ал жарайды.
Маған 3 көрерменнің жәрдемі қажет. Мына допты күмәнділік тудырмау үшін мына допты лақтырамын. Қағып алған көрермен жуалмай тұрып орныңыздан тұрыңыздағы маған бір жәрдем етіңіз. 0-ден 9-ге дейін өзіңіз ұнатқан бір санды айтыңыз, бола ма? Кеттік па? Бірінші көрермен. Ал жарайды, орныңыздан тұрыңыз апай. 0-ден 9-ге дейін өзіңіз ұнатқан бір санды айтыңыз. Қолыңызбен көрсетіңіз. 7? 7, иә? Ал жарайды, бірінші апайымыз 7 деді, солай ма? Андағы допты енді басқа көрермендерге лақтырып беріңіз. Екінші көрерменнің жәрдемі қажет. Ал мінекей. Бірінші апайымыз 7 деді, солай ма? 7. 7. Жаңағы жүзік берген тәтем және тұрып қа. Апай, орныңызға тұрыңыз. Бірінші көрерменіңіз 7 деді, көрермендер естеріңізді мақтақтаңыздар. Апай, 0-ден 9-ге дейін өзіңіз ұнатқан бір санды айтыңыз. 6? 6. Ал жарайды, екінші мына тәтеміз 6 деді. 7, 6. Енді, апай, арт жағыңызға қарап допты және лақтырыңыз. Қатты лақтырыңыз. Міне бір бой жеткен, 0-ден 9-ге дейін өзіңіз ұнатқан бір санды айтыңыз. 4? 4. Ал жарайды, үшінші көрерменіміз 4 деді. Көріп тұрсыздар, мына конверттің аузы бекітулі, көріп тұрсыздар. Оның да еш нәрсе жоқ, аузын жетіп ашайық ең алдымен. Сосын жаңағы мен айтқан қағазды алып шығайық. Көрермендеріміздің айтқан сандары 7, 6, 4. 7, 6, 4. Енді мына қағазды өзіңіз ақырын ашыңыздағы оқыңыз. Мен ұстап берейін сізге. Мінекей, қымбатты көрермен, 7, 6, 4. Рахмет, көрермендер, ұнады ма? Қандай керемет. Әппәрдің расында көріп келіп арықшайды, е? Ұнаған болса, көрермендер, араларыңыздан жақын аралықта тұрып мен осы жігіттің өнерін бір көрсем дейтін жігіттер бар ма? Аға, әпеке, кішкене достардан болса да бола береді, қолдарыңызды көтеріңіздер, мен талдайын ішінен. Екі көрерменнің жәрдемі қажет. Мінекей, қара костюм киген, көзәйнек таққан ағас, тез жүгіріп, сақанаға жүгіріп отырып келіңізші. Мына жақтан, мына жігіт, мына костюм киген, сұр костюм киген жігіт. Сіздің атыңыз кім болады? Тарқан. Тарқан. Ал жарайды, сіздің атыңызшы? Менің атым Мұрат. Мұрат. Тарқан, Мұрат. Мерекелеріңіз мерейлі болсын. Сіздер осындай жақын аралықта көз байлау өнерін көрген бе едіңіздер? Жоқ. Көрсем ау деп жүрген сіздер ғой, деймін. Иә, иә. Соны мен болжап біліп сіздерді бүгін шақырып отырмын. Ең алдымен менің істеп сіздерге көрсетіп бермекші болғаным, жақынырап келіңіздер, қорықпаңыздар. Мынандай да. Сіздер Тарқан аға, сіз өзі шеге қағып көрген бе едіңіз? Қағып көргенбіз. Шеге қаққанды жақсы көресіз ба? Қанша жақсы көрмейміз. Шеге қаққанды жақсы көрмейсіз? Мен сізден және бір сұрайын. Шеге қаққанды жақсы көресіз ба, жақсы көрмейсіз? Жақсы көремін, жақсы көремін. Онда болды. Жақсы көрген болсаңыз, мына тақтайды міне алдыңызға қойып берейін. Мына шегені аямай қағып жіберіңіз. Кім қақса да болады. Не деген ибалы жігіт. Ал жарайды, қағыңыз. Болды, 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 енді тесіп жібермеңіз. Енді және бір ұнталдаңыз, өзіңіз. Мен бір ұнталдаңыз. Әбеге ұнталдап беріңізші. Болды. Менің мақсатым көрермендерге менің мына екі шеге әдеттегі мықты шеге дегенді білдірмекшімін. Ал енді сіздің істейтініңіз не дегенде, мынаны қайсыңыз күштірек, мынаны суырып-суырып жұлып алыңызшы екі шегені енді. Мен бір сынап көрейін. Екі қол, екі қолда бе. Ой, мына жігіт тепсе темір үзетін жігіт деген осы да міне. Қара жұмыс көп істейтін көрінеді ғой. Иә. Қара жұмыс істеп жүрген жігітсің ба не? Ал иә. Мынау қандай мықты тақтай, осы тақтайды тесіп өткен шеге қандай мықты шеге, солай ма? Yeah. Ал енді менің істейтінім өте біршама күрделі, әрі біршама қорқынышты, қауіп қатерге толы. Егер де сіздер телевизор алдында көрермендер, жандарыңызда кішкентай балалар болса көрсетпеңіздер, көздерін жауып алсаңыздар да болады, ең болса телевизор алдынан алып кетіңіздер. Мына өте қатерлі, әрқандай жағдайда, әрқандай уақытта, әрқандай орында еліктей көрмеңіздер, бола ма? Кеттік. Қалай дегенде, шегені мұрынға қағу. Кіріп кетті ғой ішіне, бірақ Гүлзара апай, келіңіз. Қолыңызбен біраз қағып жібересіз. Жоқ, мен Тарқан, Тарқан. Мен қағам. Сеніңіз, сеніңіз. Сеніңіз.
Bol, bol, bol. Көрермен мүмкін күдік күмәнің ішінде отырған болуыңыз мүмкін, бірақ Дархан, Мұрат және мен өте жақын аралықта тамашалап отырмыз. Өте қорқынышты. Қымбатты көрермендер, әрқандай жағдай өткеніңіздер, еліктемеңіздер. Керемет, керемет. Әкбір, қандай амансың ба? Еш жерің ішінде болған жоқ шығар? Аман есен, мұрынымды ұстап көресіз бе? Әкбар, бұл өнерді біз үйрен аламыз ба? Ау. Біз үйрен аламыз ба? Үйренесіз. Сіз бәлкім басқалардың мұрынын ол үшін мықты мұрын керек шығар, иә? Иә. Енді өте қорқынышты нәрселерді істеп кеттік. Енді біраз жұмсағырақ, жеңілдірек, иә? Жеңілдірек, көңілдірек. Таңға жайбырақ нәрсе істейік. Біз сиқыршылар ең көп істететін нәрсеміз не дегенде қарта. Қарта. Қарта, иә? Қарта. Сіз қарта ойнап көрген бе едіңіз? Көргенбіз. Көргісі. Аты қарта. Ой, жарай, нағыз қазағы. Әй, сіз ажиын қаны көбінесіз. Ал ендеше, мына қараңыздар. Мынау бір әдет дегендей толық қарта. Ал енді осы толық қартаның ішінен сіздер өзіңіз ұнатқан жерден бір қартаны талдап алыңыз. Алдыға атымен келіңіз, сіз алдыға келіңіз. Өзіңіз ұнатқан жерден бір қартаны талдап алыңыз. Ал жарайды. Не қартаны талдадыңыз? Көрермендерге көрсетіңіз. Әрі экранға да бір көрсетіп қойыңыз. Енді мына қалам менен андағы қартаның бет жағына сіз қолтаңбаңызды салыңыз. Жарым бетіне, жарым бетіне ана Дархан деген жігітке де біраз орын қойыңыз. Неге бір белгі сап қойыңыз, қолтаңбаңызды салыңыз, ә? Кеттік. No, M деген сөз ба? Инглизше M, Мұрат, ә? Ал жарайды. Дархан енді сіз D деп қоймайсыз. Архан деп сіз енді. Өзіңіз де бір Дархан дегендегі D жағында M, астында Дархан, сізге дәл ортасынан орын қойдық қой. Өзіңіз ортасынан енді сізде бір қорқатын нәрсеңіз сызасыз ба жоқ, не сызасыз ба, әйтеуір бір белгі салыңыз. Мен бір үшбұрышсыз қояйын, иә? Үшбұрыш, иә, жарайды. Геометриялық бір форманы сызып қойды. Қымбатты көрермендер, көріп тұрсыздар, үстінде Мұраттың бас әріпі M, Дарханның толық әріпі Дархан. Одан кейін әпекемнің қалған үшбұрыш ортасын қараға бояп қойған. Енді мына құбылысқа сіздер таңға жайып боласыздар. Не дегенде, мен үрдеп қойсам, мына хаттар құрғап кетеді. Қалжыңдап қойдым, ә? Не деген қалжыңбас жігіт едім. Ал мынаны енді осы қартаның ортасына салып жіберейін. Көріп тұрсыздар, ортасына кетті. Енді не істеймін дегенде, қарта араластыру деген бір өнерді көрсетеміз. Қалай араластырамыз дегенде, біріншіден 1, 2, 3 дегенде бір араласып кетеді. Одан үшіншіден лай тұрып араласып жүреміз. Одан әгі Лас-Вегастың құмарханаларындағы деген бір араластырып жүреміз. Сізде мұқтар араластырасыз ғой, деме, алты қарта бойынша бір араластырып көресіз ба? Болды, болды. Келіңіз, араластырып жүреміз, араластырып жүреміз. Қазақша бір араластырып көріп қазақша бір араластырыңыз. Қазақтар... Әй бәле. Ой, мін... Мұл нағыз қазақша мұны. Алты қартаның чемпионы ғой. Сіз енді әгі мұңғылша бір араластырыңыз. Басқа ұлт өзіміздің туырлық бірлесі достарымыз қалай араластырады? Осылай ма? Сөйлегілеріңіз келген ананы аузыңызды ұстап тұрып айтып айтып жүрсеңіздер болады. Ал жарайды. Әпеке, сіз бір араластырыңыз? Сөйтейін, иә? Өзіңіз қалай араластырасыз? Әгі мажаң ойнаған сияқты былай қойып араластырасыз ба? Жоқ. Осылай ғой қазақша. Иә, міне қазақша. Болады осы. Болды ма? Енді Дархан, мына қартаны қолыңа ұстап тұр. Менің қолымда еш нәрсе жоқ, солай ма? Қолымда еш нәрсе жоқ, ә? Мен бір тал бір Үрімжінің көшесінен магазиннен сатып алған бір сусындық міне. Осы сусындықпен сенің қартаңды тауып шығамын десем, сен сенесің ба? Анша сенбеймін. Анша сенбейсің, ә? Және біраз сәл сеніп тұрсың, ә? Өйткені жаңа көрдік қой. Көрермендер, әдетте сиқыршылар қалай десеңіз, қолымен араластырып жүріп бірдеме қартаны жасырып жүріп тауып алады. Бірақ мен ондай істемеймін, мына сусындықпен тауып шығамын. Әбеке, қолыңызды былай ұстаңыз және. Қайта-қайта сіздің қолыңызды ұстатып қиын болды. Мынаны мықты ұстап тұрыңыз енді. Қартаны маған беріңіз. Менің қолымда ешнәрсе жоқ, ә? Қартаны жаңа сіздердің аттарыңызды жазған қарта араластырып жібергенбіз. Көрермендер, назарларыңыз құмырада болсын.
дегенде картаны шашып жердим. Силер үчүн эч теңе болгон жок, бирок эч теңе болмаган жагдайдын арт жагында калай болду дегенде мураны кабын жыртайык. Кабын ачсак ичинде бир карта бар. Не дегенде? Кандай керемет, керемет. Карга каролма, чытыр карол. Үстү жагында М деген Мураттын колтаңбасы бар, асты жагында Дарган деген Дарканын колтаңбасы бар. Сиздин шурушуңуз бар мекен? Дал сол карта. Мен атым көргөн жок. Айнага дейсиз сол карта. Экран жакындатып бир көрсөтүп жибериңиз. Солай мекен? Ал жарайды, курметтүү көрөрмендер. Мынанын эң таңгажайып жери эмне билесиздер ме? Таңгажайып жери сиздер чапалак урмагандарыңыз өтө таңгажайып. Өмүрлөрүңүздө мындай жумушту көрмөгөн чыгарсыздар-ау. Bunun tangalar yeri gene var ardında. Mınanın içine su tolup dur. Sosun bunun ağzı açılmagan. Ağzı açılmagan kumranın kalay bolasını bilesizdir. Ağzını açsanız da aslında bir çengbireği var. Solayma ol beki tul turadı. Ağzını açtığında tırs etip julunadı. Solayma. Mınanın ağzı açılmagan epeke karanız. Ya. Ağzını açıp kurtuk ya. Bireyin. Mine? Sonday. Körüp tursuba? Sonday körüp durmun. Zavattan çıkan şekilde. Ağzı açılmagan kumra mine? Mine gördünüz mü? Ortasında suyla vardır. Mine. Жутуп, жутуп жибериңиз, адеттеги сүйүүгө бола ма не? Сүйүүгө болот чыгар балким. Рахмет. Кандай керемет. Рахмет өздөрүңүзгө. Сиздерге көрөмөндөрүңүзгө да мында бир алдыңыз. Өнөрүңүздөн болсун. Даркан, эң соңунда сиздерге арнап бир романтикалык махабатка толу жай әңгимелер бир көз байлоо өнөрүн алып келгенмин. Эндеше назарларыңыз, сиздин де назарыңыз сахана төрүндө болсун. Жарайт канеки. Кулактарыңыз менде болсун. Кымбатта көрөмөндөр, 2009 жылдын кысында мен бир эрктер колсунда эрип Сычуан өлкөсүнүн таулуу өңүрүнө оюн койууга бардым. Бир нече номерлерден соң сахана төрүндө туруп, эгерде мен баарлык нерсени жоктон бар этип сизге сунар болсам, сиз мени дегенимде ар түрлүү дауыстар арасынан бир кичинтай кара туура кыздын суурулуп чыгып, ага, маган кар жоодуруп бере аласың ба деген үнү назарымды өзүнө аударды. Таңданып, неге булай сурайсың дегенимде, агатай, 3 жылдан мурун менин аке чечем сыртка жумушка кеткен болатын. Кетеринде кар жоганда, кыс болгонда кайтып алабыз деген болатын, бирок биздин бул өңүрдө 3 жылдан бери кар да жаумады, менин ата-анам да кайтып алмады. Мен ар күнү өз колум менен кагаздан кыйып мындай кар жасаймын. Бирок менин карым осы күнгө чейин ушуп көргөн жок. Менин арманым карым ушса, атанам кайтып алса дедим. Сосын мен былай истедим. Карындасым, кар суудан жасалат. Кагазын алдым да сууга салдым. Сууга салдым. Сосын кыз баланын жанарына карап туруп, эгерде биздин жүрөгүбүздө махабат, табандылык болот экен, биздин ар кандай арманыбыз түбү бир чыңга сат дедим де кагазын бир сыгып былай истедим. Сенин карыңда жабады дал мынандай. Рахмет, урматтуу көрөрмендер, мерекелериңиз кутту болсун. Баарлык ата-аналар, баарлык балалар бакыттуу болсун. Семьяларыңызга тек гана бакыттуулук. Рахмет силерге, рахмет. Аппар, Аппар Баянбай уулу, алдарыңызда. Биз үчүн алып айтканда, ары тылсым, ары сырлы сезилетин сыйкыр өнөрүнөн соншама үлкен назат багыштады. Расында табигый апаттан, баарлык жамандыктан баарыбызды сактасын. Акбар айткандай, баарлык арманыбыз орундасынчы, баарлык отбасында ортаймас бакыт болсун деп тилейк.